қайырлы күн, құрметті білімгерлер. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы оқу мектеп кіші сынып жасындағы баланың жетекші әрекеті ретінде. Бүгінгі дәрісте біз 14-ші дәрістің жалғасы болып табылады. Бұл жерде бастауыш сынып жасындағы баланың танымдық үрдістері және оның дамуындағы болатын психикалық ерекшеліктер туралы қарастырамыз. Бұл туралы менің электронды журналымда толық дәрістер берілген. Сіздер сол жерден де қосымша ақпараттар алуларыңызға болады. Баламыз мектепке келді. Енді оның танымдық үрдістерінде белгілі бір уақытта үлкен секіріс байқалады. Оның зейіні тұрақтала бастайды. Егер де 5 жастағы баланың зейінінің шоғырлануы 10 минут уақытқа дейін жетсе, енді баламыздың мектепке келгеннен кейін баланың зейінінің тұрақталуы 20 минутқа дейін тұрақтала бастайды. Ол өзінің көңіл күйін бір объектіге 20-25 минут бойы қарап, ұстап, басқара алады екен. Бұл да үлкен еңбектің, жаттығудың, қайталаудың арқасында жүзеге асатын процесс. Зейінмен қатар баланың ойлауында да үлкен өзгеріс болады. Егер де баланың алғашқы кезде ойлауы, көрнекілі қозғалысты ойлау болады, бұл арқылы бала көреді, ұстайды, лақтырады, қиратады демекші. Келесі ойлаудың түрі бұл бірте-бірте көрнекілі ойлаудан сөздік ойлауға көшеді. Біз үнемі кез келген жаңа ақпаратты берген кезде сөз арқылы түсіндіреміз, көрсетеміз, үлгі етеміз, қайталатамыз. Осы арқылы баланың ойында белгілі бір түсінік қалыптасады. Бірте-бірте ойлау бізде көрнекілі сөздік ойлаудан енді мектепке келген баланың ойлауы көрнекілі логикалық формаға көше бастайды. Енді ол сандарды қосуды үйретеді, бірінен бірін ажыратуды үйретеді. Ой операциялары жан жақты дамиды балада. Абстракция, анализ, синтез, жалпылау, қортынды шығару, салыстыру, топтастыру деген ой операциялары баланың мүмкіндігіне ие бастайды. Осы жерде бір қызықты ақпарат айта кетуге болады. Балада бастауыш сынып жасындағы баланың есте сақтауында да үлкен бетбұрыс болады. Мысалы, бейнелі есте сақтау 9 жаста 6% көрсетсе, азды көпті 1-2 жылдың ішінде баланың ойлау есте сақтауы 8%-ға шейін көтеріледі екен. Тура сол секілді сөздік қорыда егер де баланың 9 жаста 4% болса, оның есте сақтауы 1 жылдың ішінде, болар оңыз 12 айдың ішінде 5-6%-ға шейін көтеріледі екен. Бұл да бастауыш сыныптағы баланың қаншалықты интенсивті, өте жылдам дамитының нәтижесі болып табылады. Қазіргі кездегі білім беру стандарты біздің балалардан, оқушылардан үлкен талаптарды қойып отыр. Бала өте жинақы болу керек. Жинақы дегеніміз ой жинақылығы. Қабылдау, танымдық үрдістерінің жинақылығы. Себебі дер кезінде берілген ақпаратты бала ой операциялары арқылы дер кезінде анализ жасап, дер кезінде салыстырып, жалпылап, қорытынды шығаруды үйренбесе, ол кейін мектепте, жоғары сыныптарда оқу үлгеріміне де тікелей әсер етіп жатады. Сондықтан да қызықты да ұзақ уақытқа толы мектеп табалдырғында жүрген кезде бала үнемі ойлаумен, шығармашылық әрекетпен айналысу тиіс. Үнемі атана, бала, отбасы сияқты үштік одақпен үнемі бірлікте жүзеге жұмыс істеуге үйренуі керек екен. Мектеп ұжымының да орны ерекше. Бұл жерде бірінші мектеп ұжымы баланың оның құрдастары. Сол өзінің тең құрбы құрдастарымен етене байланыс арқылы ойын әрекетінде, үзіліс әрекетінде байланыс жасау арқылы бала ұжымдық психология қалыптасады. Балада көшбасшылық қабілет қалыптаса бастайды. Осы кезде баланың бойындағы белгілі бір қабілет нышанын педагог дер кезінде анықтап, атана арқылы бірлесіп, арғырай дамытса, баланың бойындағы бұл қабілет нышан үлкен дарындылыққа да ұласып жатуы ықтимал. Назарларыңызға рахмет.